Сәлем, достар! Бүгін мен сіздерге көрсетемін, қалай БЖБ табуға болады және ТЖБ. Ол үшін біз осы ютубқа кіру керек және жазамыз давайте математикадан іздейік. Математика, бесінші сынып дейміз. Және есептерді де табуға болады. Міне, осы ағайда бар. Осылай жазған кезде осылай көп адамдардікі шығады. Осы үш апайдыңкі и осы екі ағайдікі, апайдыңкі күшті. Осы Айнұр деген апайдыңкін қараңыздар және Заңғар ағайдікі. Заңғар ағайда жетінші және көп сыныптардың несі бар, ТЖБ-сы. Ол математиканың ағайы. Осы жақтан табуға болады. Телеграмнан таба алмайсыздар көбінесе, ол жақта өтірік ответтер болады. Және олар баяғы жылдыңкі болуы мүмкін. Ал егер де ютубтан іздесеңіздер, көп таба аласыздар. Мен өзімнің ТЖБ-ларымды және БЖБ-ларымды осы ютуб арқылы істеймін. Мен қазір ғана осыны, өзімнің ТЖБ-мды істедім. Өте күшті. Және оларда сіздіңкі болмаса, олар ТЖБ конкурс болады. Шарттары: бірінші, лайк басасыздар, екінші, коммент қалдырасыз және достарыңызға жібересіздер. Өте оңай. Егер өздеріңіздікін таба алмасаңыздар, сол конкурсты ұтып алсаңыздар, сіздерге тегін шығарып береді. Сау болыңыздар!